Орал қаласында учаскелік инспектор бөтеннің мүлкін ұрлаған қылмыскерлерді ұстады. Тергеу барысында анықталғандай, үш күдікті көп уақыттан бері ұйымдасқан түрде облыс орталығындағы көлік жайлардан металл бұйымдарын ұрлаумен айналысқан. Полиция қызметкерінің қырағылығының арқасында олар қамауға алынып, тергеу амалдары басталды. Наурыз айының 5-ші күні көлік жай иелері зашаған полиция бөлімшесіне дүние мүліктерінің ұрланғаны туралы шағым түсіреді. Восход көлік кооперативінде велосипед, құрал саймандар мен балалар арбасының қолды болғандық жөнінде арызданады. Тіпті кейбір гараждардың темірден соғылған қақпаларын да тасып кеткен болып шықты. Там у нас постоянно воруют и... Восход гараж кооперативі иесіз десе де болады. Бұрын басында күзетші болатын. Қазір көрінбейді. Ішімдікке салынған адам екенін де көретін біз. Қазір тіптен жақсы болды ұрыларға. Менің гаражымның темір қақпасын бұзып, ішіндегі біраз заттарымды қолдығылған. Ұрыларды ұстаған полиция инспекторына алғысым шексіз әрине. Ұрының адымы қысқа, арты қуыс демекші. Тәжірибелі учаскелік инспектор Төлеуғали Үсенов ізгесу арқылы үш қылмыскерді де бұлтартпас айғақтар арқылы қолға түсірген. Ұрылардың кейбір қылмыстық істері көші бойында орнатылған бейне бақылау құрылғысына түсіп қалыпты. Өзгенің мүлкін ұрлап, оңай пайда табушылар металдан жасалған бұйымдарды арнайы қабылдау орындарына тапсырғандығы белгілі болды. Восход көлікжай кооперативінде бақылау камерасы түгілі күзетші де жоқ болып шықты. Данные лица были задержаны. Үш ұрыда ұсталып, ешқайда шықпау жөнінде қолдары қойылған қағаз берілді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші тармағы бойынша тергеу жүргізілуде. Жалпы осы гараж кооперативінен 5 адам дүние мүліктері ұрланғандығы жөнінде арызданды. Қазір іздестіру амалдары жүзеге асырылуда. Қазіргі таңда үш күдіктінің үстіне қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Басқа да ұрлықтарға қатыстары бар жоғы анықталған соң, сот үкімімен жазаларын абақтыда өтейтін болады. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.